Алматы облысындағы Шонжа ауылында тіл татулық тірегі атты фестиваль өтті. Шара мемлекеттік тілдің мәртебесін арттырып, ұлттық бірлікті нығайту мақсатында ұйымдастырылды. Фестивальге қазақ тілінде еркін сөйлеп, мемлекеттік тілге жанашыр болып жүрген түрлі этнос өкілі қатысты. Олар өздерінің ұлттық киімдермен сәнденіп, ана тілімізге жыр шумақтарын арнады. Қатысушылар тіл майталманы, тілге жанашыр кәсіпкер, үздік қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің оқытушысы, үздік бейнеролик, тіл шебері номинациялары бойынша марапатталып, келесі кезеңге жолдама алды. Биылғы жылды еңбекшілер жылы деп атауына байланысты осы тіл мәселесі бойынша еңбек саласында мамандарды да номинациясын қосып отырмыз. Онымен қатар әдебиет және қазақ тілінің үздік мұғалімінің да жағдай қарастырып отырмыз. Биыл оның қаражат қоры сәл көтеріліп отыр, 300 мың теңге құрайды деп жоспарлануда. Фестивальде Қазақстан Халқы Ассамблеясының 30 жылдығы да ерекше аталып өтті. Облыстық ассамблея жастары республикалық қоғамдық бірлестігінен 12 адам қатысты. Олардың қатарында ұйғыр, орыс, қытай, күрд ұлтының өкілдері бар. Ассамблея жастарының басты бір міндеттері осылай мемлекеттік тілді дамыту болып табылады. Және де біз жастар болып, әр қарай да мақтан тұтып қазақ тілін осылай дамытуға қол жеткізу деген мақсатында жаңа жастарымыз да келіп осылай керемет осындай ұйғыр ауданында тілді жетілдіру бойынша шараларды өткізіп көрсетіп жатырмыз. Айта кетейік, фестивальдің ақтық сайысы 5 қыркүйек күні өтеді. Айдана Шалқар, Қанат Кигізбаев, Астана Таймс, Алматы облысы.